Ал қаладағы емханаларда иммундау шарасы қызу жүріп жатыр. Қарғалдағы емде орында вакциналауға екі бөлме жасақталған. Тұрғындарға ыңғайлы болу үшін олар үзіліссіз қызмет көрсетеді. Дәрі-дәрмек қоры жеткілікті. Бүгінге дейін мұндағы аудан тұрғындарының 94% бірінші, екінші компонентін алған. Оның ішінде 6 айдан кейін 50% ревакцинациядан өткен. Оның ішінде 16-37 аптадағы жүкті әйелдердің 35-і, жасөспірімдерден 250-і, және бала емізетін әйелдердің 170-і вакцинацияны келіп алды. Pfizer екпесін халық арасында бізде ақпараттандыру жұмысы қарқынды түрде жүріп жатырғандықтан белсенді түрде өздері келіп алып жатыр. Сағат 8-ден кешкі 8-ге дейін екі екпе бөлмесі жұмыс жасап тұр. Үздіксіз демалысы жасайды. Біздерде қазіргі кезде Синофарм, Казвак, Спутник, Спутник Лайт, Файзер екпесі жасалынады.